жұмысқа келген алғашқы күнім әлі есімде. Бүрілдеп жұмыс жасаватқан өндіріс, үлкен қазандар, іші толы мұнай. Оларды мен егер алайын деген үрейде болғанмын мен. Ал қазір бұл менің екінші үйім десем де болады. Кейбіреулер ойлайды, мұнайшының жұмысы әйел адамға сай емес деп, негізі олай емес. Біз осы жерден тұрмыс құрдық, әлде таңда десе, өз осы мамандығымды таңдар едім.